Асқар тау әкеміз Тажимов Мейірбек Темірханұлына 60 жас. Балаларың басындағы бағыңыз, жүзге дейін нұрлы шырақ жағыңыз, өзіңізді мәпелеген, баптаған, аман болсын анамыздай жарыңыз. Осы өңірде кең керілген керегең, еңбегіңмен еселенген берекең, атасының амандығын тілейді ерке, тентек, ақ пейілді немерең. Ардақтайды ақсақал деп халқың да, біз секілді ұрпағың да артыңда. 80-ге де, 90-ға да жетіңіз дәл осындай мейірімді қалпыңда. Рахмет сізге, әке, бағыма жаралғаныңыз үшін, анамдай адал жар алғаныңыз үшін, бәріміз үшін еңбек етіп, біздер үшін жасаған қадамдарыңыз үшін. Рахмет сізге, әке, сыйлаған бақытты сәттеріңіз үшін, әперген әрбір тәттілеріңіз үшін. Кетіп жатсам егер қателесіп, кешіре көр бой алдырған әттеңім үшін. Рахмет сізге, әке.